Қуанышқа ақша қарыз едім. Е, жақсы, жақсы. Әке, айтпақшы, өзіңіз білесіз ғой, Сүт Хаус компаниясы биыл табысты болды, Аллаға шүкір. Е. Аз маз жинаған бір садақам бар еді, мұқтаж адам тауып бересіз ба? Болды, табамын ғой. О, ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам, қалайсың, Майя? Қалай, бауырым, жағдай жақсы ма? Өздерің қалайсыңдар? Е, Аллаға шүкір, жақсы. Алло. Не болды, көңіл күйің жоқ қой? Қуанышпен тұрғанды білмей қалдым ғой. Не қылды? Қуанышқа қарыз едім кішігірім. Ештеңе етпейді, бәрі жақсы болды. Жақсы. Мага, қалай, бауырым, денсаулық жақсы ма? Өздерің қалайсыңдар? Шүкір. Қуаныш, ау, жаңағы мұқтаж адам тапшы деген ғой. Иә. Соны таптым, берші. Қазір ма? Қазір берсей. Болды. Мага бауырым саған ақша қарыз екен ғой. Иә. Маған берсең, разысың ба? Разымын. Е, жоқ, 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 керек емес, өзім құтыламын. Көзіңнен көріп тұрмын ғой, жағдайың болмай тұрған. Қойшы. Шынымен айып етпе, бауырым. Қасында қиналып жүрген жігіттерді білмей қалыппын ғой. Қарыздан құтылдың, мынау саған хадия, бауырым. Алла ризалығы үшін аш, бауырым. Қиыншылықтарымды көзімнен көретін сен сияқты достарым барына шүкір, рахмет. О менің батыр досым, жаныма жақын досым, қуанып жүрем іштей, бәйге алсатын досым. О менің нардай досым, тұлғасы таудай досым, жүргейсің алдыда.